Бұл заттардың ортақ белгілері: олар жануарлар жиынына жатады. Математикада оларды жиын элементтері деп атайды. Мысалы, жануарлар жиынына келесі элементтер жатады: қоян, түлкі, мысық, аю, жылқы, барыс және ит. Ал бүркіт бұл жиынның элементіне жатпайды, себебі бұл құс. Сендер білесіңдер, үй жануарлары және жабайы жануарлар болады. Жабайы жануарларға қоян, түлкі, аю, барыс жатады. Үй жануарларына мысық, жылқы, ит жатады. Осы жиындарды салыстырайық. Жабайы жануарлар жиынында неше элемент? Дұрыс, 4. Үй жануарлар жиынында неше элемент? Дұрыс, 3. Демек, жабайы жануарлар жиыны үй жануарлар жиынынан көп.